Өндіріс пен білімді ұштастыру. Әлем жұрты оқытудың осы бір тәсіліне дуалды білім беру деп ат қойған. Бұл жаңашылдыққа қазақ елі де қызығушылық танытып отыр. Елбасы дуалды білім берудің ұлттық өзегін құруды және 2014 жылдың 1 маусымына дейін нақты ұсыныстар дайындауды тапсырғаны бар. Дәл қазір білім мен өндіріс саласына қатысы бар барлық министрлік осы тақырыпта жан-жақты талқылау үстінде. Осы мақсатта түрлі басқосулар өтуде. Сонда іс-шараның бірі бүгін Астанадағы тәуелсіздік сарайында өтті. Шараға жиналғандар кәсіби квалификациялар туралы заңды қабылдауды тездетіп, техникалық және кәсіби білім беретін мекемелердің базасын жаңарту қажеттігін айтып отыр. Түптеп келгенде, кәсіби техникалық білім беру мәселесін оңтайлы шешу бізге екі бірдей нәтижеге қатар қол жеткізуге мүмкіндік береді. Ең алдымен қарапайым ауыл жастарының қысқа мерзімде нақты мамандыққа ие болып, еңбекке нық қадам басуына, олардың өмір сапасын артуына жағдай тудырса, екінші жағынан күн санап өсіп келе жатқан ел экономикасының білікті техникалық мамандармен қамтамасыз етеді.